Мен өлімді сумен жеңдім. Ниши Кацудзо. Жапонияда жапондықтардың орташа өмір сүру ұзақтығы 84 жастан асады. Ондаған жылдар бойы зерттеушілер осы таңғажайып өміршеңдіктің формуласын табуға және ұзақ өмір сүрудің ең маңызды факторы не екенін түсінуге тырысуда. Гендер, өмір салты, әлде дүниетанымы ма? Емдеу әдістерінің әлемге әйгілі авторларының бірі жапон ғалымы профессор Ниши Кацудзо. Жапонияда дұрыс тамақтану, ас ішу режимі және жаттығуды қамтитын ең кең таралған денсаулық сақтау жүйесінің авторы. Бір қызығы, Ниши өз әдісін өзіне сынап көрген. Ол әлсіз және ауру бала болып туылды. Дәрігерлер оның 20 жасқа дейін өмір сүруі екіталай деп мәлімдеген болатын. Жастайынан өмір үшін табанды күрес, денсаулық туралы көптеген әдебиеттерді оқу, мамандармен кеңесу жас жігітті дәстүрлі медицинаға деген көзқарасын қайта қарауға әкелді. Оның жалғыз үміті табиғаттың емдік заңдары болды. 44 жасында Ниши Кацудзо өзінің емдеу әдісін жариялады. Ол емдік жүйеде суға маңызды рөл берді. Өйткені ол кез келген тірі ағзаның өмірі мен қалыпты жұмысының негізі болып табылады. Адамның суды қалай пайдаланатыны оның денсаулығының физикалық және психоэмоционалды түрде анықтайды. Ниши Кацудзо дененің денсаулығын жақсартуға арналған бірнеше кітап жазды. Солардың бірі «Су энергиясы. Емдеу, тазарту, жасару». Онда ол кәдімгі судың ерекше қасиеттері, оның адам ағзасы үшін маңызы, қандай суды ішкен дұрыс және ішу режимін қалай дұрыс ұйымдастыру керектігі туралы әңгімелейді. Біздің денеміз үшін судың маңыздылығы бүгін талқылап, кітап авторының ең маңызды кеңестерімен бөлісетін боламыз. Неліктен су соншалықты маңызды? Адам ағзасында қанша су бар деп ойлайсыздар? Көпшілігіңіз таңғаласыз. Су біздің дене салмағымыздың 3/2 бөлігін, яғни 40-50 литр құрайды, немесе пайызбен алғанда орташа адамның денесінде шамамен 60% су бар. Егер бала туралы айтатын болсақ, онда баланың денесінде одан да көп су, яғни 75% су бар. Біздің миымыз 85% судан тұрады, ал бұлшықетте шамамен 75% су бар. Сүйектерде су 22%-ды құраса, тіпті тістердің 10%-ы судан тұрады екен. Адам ағзасы судың шамамен 20%-ын жоғалтқанда өмірі тоқтайды. Су тамақтан да маңызды. Біздің денемізге су не үшін қажет? Ағзамыз суды адам ұйықтап жатқанда, көзді жыпылықтатқанда, дем алғанда, жұмыс істегенде тұтынады. Адам не істесе де суды пайдаланады. Өздеріңіз түсініп отырғандай, су біз үшін өте маңызды. Ол тыныс алу, ас қорыту, температураны реттеу, қан көлемі, безлердің белсенділігі, қалдықтарды шығару, буындарды икемділігін қоса алғанда дененің барлық өмірлік процестеріне қатысады. Ағзадағы бірде-бір физиологиялық процесс сусыз жүрмейді. Сусызданған жасуша жай ғана өледі. Қалыпты жұмыс істеу үшін ағзаға 5 литрден астам қан қажет. Қанның бұл көлемі және қажетті құрамын сусыз сақтау мүмкін емес. Біздің өкпеміз тыныс алады, өйткені олардың беті ылғалды. Тамақ судың көмегімен ғана сіңеді. Оны қорытатын сілекей мен асқазан сөлі 90% судан тұрады. Су тағамның ыдырауына қатысады. Су тамақтан алынған заттарды бүкіл денеге тасымалдайды. Улы қалдықтар өз кезегінде денеден су арқылы шығарылады. Бұл біздің денемізді тазартады, әрбір жасушаны жуады. Су адам ағзасын қызып кетуден сақтайды. Оның температурасын 36-6 градуста сақтайды. Су дене бөліктерінің, мысалы буындардың еркін қозғалуына және үйкелістің алдын алуға мүмкіндік беретін майлау материалдардың құрамдас бөлігі. Су сонымен қатар бұлшықет тонусы мен серпімділігін қамтамасыз етеді. Адам күніне қанша су ішу керек? Адам өмірінің 75 жылында шамамен 75.700 литр су ішеді екен. Бүйректер таңғажайып сүзу қабілетімен күніне 188 литр суды тазарта алады. Бұл шамамен 800 стакан. Дегенмен дене күніне 2-3 литр суды ғана жоғалтады. Ағзаға таза күйінде енген су одан тер, булану және өкпе арқылы, қуық пен тікішек арқылы бөлінеді. Әрине бұл шығындардың орнын толтыру керек. Адам қанша суды шығарса, сонша суды тұтынған жөн. Егер бұл мөлшер толтырылмаса, денедегі қан тұтқыр болып, қышқылдық деңгейі айтарлықтай артады. Бұл аурулардың пайда болуының өте маңызды алғышарты болып табылады. Күні бойы кем дегенде 8 стақан су ішу ұсынылады. Ішуге қажетті су мөлшері туралы бір дана сөз бар. Тірі қалу үшін 5 стакан, керемет сезіну үшін 8, жасару үшін 10 стакан су қажет. Бірақ біз бәріміз басқашамыз ғой. Ұзын, қысқа, арық, томпақ, барлығына күніне бірдей мөлшерде су ішу керек пе деген сұрақ тууы мүмкін. Шын мәнінде орташа тәуліктік су қажеттілігін жеке анықтау үшін салмағыңызды 30 мл-ге көбейту керек. Бұл сіздің күнделікті нормаңыз, яғни сіздің салмағыңыз 50 кг болса,
сіз күніне 1,5 литр су ішуіңіз керек. Егер 70 килограмм болса, онда 2 литрден сәл артық ішесіз. Көрдіңіз бе, есептеу қиын емес. Суды көп ішу шынымен де маңызды ма? Әрине, бір стақан сумен таудай лас ыдысты жууға болады деп ойлайсыз ба? Таза болады ма? Сіз оны дұрыс жуа аласыз ба? Жоқ, әрине. Біз жұмсағанымыздан аз ішкен кезде денемізді мұны істеуге мәжбүрлейміз. Су тек ыдыстарды ғана емес, сонымен қатар адам ағзасында табиғи тазартқыш рөлін атқарады. Егер біз жеткілікті мөлшерде су ішпесек, онда біздің денеміз ішкі жағынан нашар жуылған ыдыс аяқтың үйіндісіне ұқсайды. Судың жетіспеушілігі адам ағзасының көптеген өмірлік маңызды функцияларының қалыпты жұмысын бұзады. Енді дененің судың жетіспеушілігі туралы сигналдарын қарастырайық. Тұрақты гидратация кезінде біздің денеміз көмек сұрап айқайлай бастайды. Ол үшін суды жеткіліксіз тұтынуды көрсетуі мүмкін сигналдардың тұтас жиынтығы бар. Біріншіден бұл іш қату, екіншіден ауыздан шыққан жағымсыз иіс, үшіншіден тердің иісі назар аударады. Төртіншіден бұл зәрдің жағымсыз түсі мен иісі, бесіншіден ауыздың құрғауы, сілекей мөлшерінің төмендеуі, алтыншы бас ауруы, жетінші ас қорыту бұзылысы, соңында шаршау мен анық емес ойлау. Барлық осы белгілер денеге судың шұғыл қажет екенін көрсетеді. Ауыз суға қатысты маңызды ережені қарастыра кетейік. Қандай су ішу керек? Ниши Катсудоның айтуынша, қайнаған суды ішу ұсынылмайды, өйткені ол өлі су. Бұл емдеуге көмектесе алмайтынын білдіреді. Таза табиғи көздерден алынған тамаша су керек. Ауыр металдармен, тұздармен және басқа да зиянды қоспалармен ластанғандықтан пәтердегі кран суын ішу қажет емес. Суды мұздату, дистилляциялау және сүзу арқылы тазартуға болады. Үйде мұздату және дистилляциялау арқылы суды тазарту көп еңбекті қажет ететін процесс. Сондықтан бұл мақсат үшін көміртекті сүзгіні пайдалану оңайырақ. Белсендірілген көмір сүзгісі улы заттардың көпшілігін жояды және судың дәмін өте жағымды етеді. Суды қашан және қанша мөлшерде ішу керек? Суды шырындар мен басқа да тәтті сусындарға ауыстыруға болады ма? Келесі шығарылымда айтатын боламыз. Арнаға тіркеліп, дене сырын бізбен бірге ашыңыз.